Адал азамат, адал қоғам, адал қоғам, әділетті билік. Ал әділетті билік халқы бай, экономикалық ахуалы жақсы, саясаты мықты мемлекет қалыптастырады. Президенттің халыққа жолдауында қатысты қазір қоғам белсенділері осындай пікірлер айтып жүр. Қазір қоғамда жаңа әдіс тәсілдерге, жаңа идеяларға, жаңа кадрларға деген сұраныс аса жоғары. Ал мұндай талап тілектің үдесінен қалай шығуға болады? Бір ғана шешім бар, ол жас ұрпақтың білімге бет бұрысын ынталандыру. Қазақстан біздің жалғыз ғана отанымыз. Оның іргесі берік, керегесі кең, төрт құбыласы түгел болу өз қолымызда. Президент айтқан ең негізгі принцип әділетті Қазақстан құру, адал азамат ұғымын қалыптастыру. Ал шын мәнінде адалдық жоқ жерде ешқашан әділдік болмайды. Біздің оқу жаттығу жиындар ғылыми жобалар бойынша осы Әуезов университет эксперттерімен жүргізілуде деп жоспарлануда. Яғни біздің оқушыларда былтыр өте жақсы көрсеткішке ие болды. Дегенмен де біз осы көрсеткішті тағы да көтеріп, жастарымызды ғылымға баулу. Білесіз, білім мен ғылымы мықты ел, ол үнемі экономикасы да алдыңғы қатарда жүреді. Сондықтан осы жолдауды мен өте қолдаймын. Осы жолда бізге, мен ойлаймын, үлкен бір нәтиже алып келеді. Сондықтан барлық осы жолдауды іске асырып, нақты, мен айтып жатырмыз, адал азамат. Адал азамат деген нәрсе мені тек қана сөзбен емес, іспен дәлелдеу керек. Президент айтқан тағы бір маңызды мәселе кадр тапшылығы. Оны қолдан жасамай, білімді, білікті мамандарды қолдау керектігі жайындағы түйінді сөзі көңілге үміт ұялатты. Білімді жастардың шетелге кетуі еліне қызмет еткісі келмегендіктен емес, әлі де тоңы жібімеген сыбайластық пен трайбализмнің кесірінен. Қағажу көргендіктен кетіп жатқаны жасырын емес. Бұл ретте Шымкенттегі дарын орталығының ұжымы жасөскінді мектеп қабырғасынан бастап бәсекеге қабілетті ұрпақ болып қалыптасуына ықпал етіп жүр. Шымкент қаласының дарынды оқушылармен жұмыс жасаймыз. Соларға қолдау көрсетеміз, дамытамыз, анықтаймыз. Ал енді міне президент өз жолдауында айтып тұр. Толық адам, яғни адал. Енді біз әрине мақтанып айта аламыз, себебі біздің барлық іс-шаралар әділ, академик адалдықты сақтай отырып өткізіледі. Оны Шымкент қаласының бүткіл тұрғындары, ата-аналары, мектептер, оқушылар біледі. Соның нәтижесінде Шымкент қаламызда дарынды оқушыларға өте керемет жағдайлар жасалынуда. Ұрпақтар сабақтастығын жалғастыруды дамытқан жөн. Абайдың толық адам ілімін негізге алып, адал азамат қалыптастыруымыз қажет. Олай болса, президенттің сындарлы саясатын қолдап, жаңа белестерге, ұтымды өзгерістерге қол жеткізуге атсалсайық. Гүлсінат Қалмырзағызы, Нұрлан Бексаитов, Алмас Данабекұлы, жаңалықтар.